эйр астана әуе компаниясы алматы анталия алматы сеуіл алматы ташкент бағытындағы рейстерді сондай ақ ақтөбе мен қызылордаға ұшатын ішкі рейстердің кешігу себептеріне қатысы түсініктеме берді кеше анталияға ұшу тиіс бойын 767 ұшағындағы техникалық ақауға байланысты тізбекті кешігу болған салдарынан 223 жолаушы бір тәулік бойы ұшалмады. соның бүгін түркияға кетті вчерашний перенесенный на сегодня рейс бүгінге ауыстырылған кешегі рейс жергілікті уақыт бойынша сағат он елу бесте ұшты ал бүгінгі тоғыз қырыққа жоспарланған рейс он екі елу бесте көкке көтерілді әуе кемесінің сиымдылығы аз кішірек ұшаққа ауыстырылуына байланысты жолаушылардың бір бөлігі ертең нұр сұлтан арқылы бір бөлігі алматы анталия рейсімен жөнелтілді өтемақы алу үшін хелп нүкте эйр астана нүкте ком сайтына хабарласыңыз эйр астана ұшақтардың кешігіп ұшқаны үшін кешірім сұрайды